Түркістанда Ұлытан соғысы ардагерлеріне құрмет көрсетілді. Рухани шаһарда от пен оқтың арасынан аман келген екі майдангер тұрады. Олардың бірі 96 жастағы Абжапар Дайрабайұлы. Ол 1943 жылы соғысқа аттанып, Беларусь-Украина майдандарына, одан кейін Польшаны азат етуге қатысқан. Ұлытан соғысы орденімен ерен еңбегі үшін және бірнеше медальмен марапатталған. 1946 жылы елге оралған соң ұзақ жыл бойы ұстаздық еткен. Ерлігімен жас ұрпаққа үлгі болған майдангердің тағы бірі Немет Абдурасилов. Шараны ұйымдастырушылар ардагердің үйіне арнайы барып, мерекемен құттықтады. Сый-сияпат жасап, көңілін аулады. Немет Абдурасилов 1922 жылы дүниеге келген. 19 жасында қан майданға өз еркімен аттанып, ерлігімен көзге түскен. Қызыл жұлдыз 1-ші, 2-ші дәрежелі, даңқ 1-ші дәрежелі Ұлы Отан соғысы ордендерімен, ерлігі үшін медальдарымен марапатталған. Бейбіт өмірде экспедициялық автокөлік кәсіпорнында жүргізуші болған. Жалпы қазір Түркістан облысында Ұлы Отан соғысының 14 ардагері тұрады. Жігіттер келгендеріңе рахмет. Алладан мәдет, пайғамбар шапағат. Тезең сау болсын, иманды болыңдар. Ұстағанан алсын, жегінен май болсын. Балашыған өмірлі шөмірлі бола берсін. Екізіне абат болсын. Көпшілік аман болсын. Өкіметім аман болсын.